Еліміздегі ұлттық парктерді туристерге қызықты етудің жолдары қандай? Алматыда аталған тақырып аясында Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері мен кәсіпкерлер қатысқан жиын өтті. Кездесуде велосипед жолдарын салу, ат спорты туризмін дамыту, еліміздің ең көрікті жерлерін байланыстыратын көлік бағыттарын ашу сияқты нақты ұсыныстар айтылды. Республика бойынша 12 ұлттық парктің әлеуеті жан-жақты зерделенген соң құрылысты қаржыландыру мәселесі қолға алынбақ. Жоба мемлекет пен жеке меншіктің әріптестік аясында жүзеге асады. Ең бастысы ішкі туризмнің дамуына жол ашылады. Өткен жылы Іле Алатауы паркін көруге 200 мың адам барған. Шетелдік қонақтар да Қазақстанның экотуризмінің дамуына қызығушылық танытып отыр. Экспо келген туристер Баянауыл паркіне, Қарқаралы паркіне, Бүйратау паркіне, Боровой паркіне, мына Іле Алатау парктеріне көп жеріне барып, біздің табиғаттың әсемдігін бәріне өте ризашылығын білдіріп отыр.